ақшта 1976 жылдан бері болмаған аяз түсті. Жалпы елдің солтүстік аймағындағы штаттарының үскірік пен қалың қардан көз ашпағанына бірнеше күн болды. Әсіресе Нью-Йорк штатын күні кеше ақұлпа басып қалыпты. Мұнда кейбір жерлерде қардың қалыңдығы 1 метрден асқан. Сондықтан өңірдегі негізгі күре жол жабылған, ал Буффало қаласындағы көлік қозғалысы мүлде тоқтаған. Эри округінде жол апаты салдарынан 1 адам қаза тапқан. Жергілікті тағы 3 тұрғын қалың қарды өз күшімен күремек болып көз жұмған. Алдын ала болжам бойынша олардың жүрегі мұндай ауыр жұмысқа шыдамайды. Тоқтап қалған көрінеді. Табиғаттың тосын мінезіне төтеп беру қиындап, Нью-Йорк штатының губернаторы Эндрю Куомо төтенше жағдай енгізуге мәжбүр екенін мәлімдеді.